Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, тікелей эфирде ақпарат, тізгіншіме Шерхан Жамбыл, және суырды аудармашы Самал Нұрым. Түркістан облысында тауға шығып, із-түзсіз жоғалып кеткен жеті туристтің үшеуі Өгемтау шатқалынан табылды. Студенттерді құтқару операциясы әуеден жүргізілген үшеуде дереу Шымкент әуежайына жеткізіліп, Сайрам Өгем ұлттық паркінің штабында ата-анасына табысталды. Олар дінаман медициналық көмекті қажет етпеді. Айтуларынша, ауырайы күрт суытқан соң адасып кеткен, қою тұман түсіп, қалың жауған қарда қиындық туғызды дейді. Тек қажет кеткеннен кейін қайтып келатқан кезде жолда адасып кетті. Кейін жеті адамның бір кісі ауырып қалды, сол үшін үшеуі бір орында қалды да, төртеуі ары қарай кетті. Сол біз үшеуміз үш күн түнедік сол жерде, сосын бүгін шығып жатқан кезде бізді тауып алды. Төрт күннен бері іздеу шараларын жүргізген өңірдің төтенше жағдайлар қызметінің басшылығы туристердің ас-ауқаты бітіп қалғанын айтады. Дегенмен ешбірі жатып қалмастан қозғалыстарын тоқтатпаған. Таудан табылғандар Ақтөбе облысы мен Орал, Жезқазған қалаларының тумалары. Қазір қалған төрт турист іздестіріліп жатыр. Медициналық және психологиялық көмекке мұқтаж емес. Ол кісілердің айтуы бойынша осыдан үш күн бұрын 25 мамыр күні екі топқа бөлінген, және де қалған төрт жоғалған азаматтар Өгем шатқалының төмен жағына қарай бағытталған туралы айтты. Қазіргі таңда құтқарылғандар Төле би ауданында орналасқан шұғыл штабқа жеткізіліп, ата-аналарына тапсырылды. Қарағанды маңында 17 жастағы жеткіншек тоған суына батып кетті. Құтқарушылар оның денесін 2 сағаттан кейін тауып судан шығарды. Родители, дети, смотрите, пока купальный сезон не открылись. Суға түсу маусымы әлі басталмағанына қарамастан, жұрттың көбі жағалауда жүр. Әсіресе ата-ананың қарауынсыз жүрген балалар көп. Құтқарушылардың айтуынша, көпшілік судағы қауіпсіздік ережесін сақтамайды. Ал арнайы жабдықталмаған жерлерде шомылатындарға бас көз болу мүмкін емес. Қауіпсіздік шараларын қатаң сақтаған жағдайда ғана қайғылы жағдайлардың алдын аламыз, дейді мамандар. Суға рұқсат етілмеген жерлерде шомылмаңыз. Мас күйіңізде суға түспеңіз. Қауіпті аймақтарда сүңгімеңіз. Балаларыңызды қараусыз қалдырмаңыз. Ата-аналарға маңызды ақпарат. Егер сіздің кәмелетке толмаған балаңыз рұқсат етілмеген жерде шомылса, оны полиция бөліміне апарады. Елімізде эпидахуал тұрақталып келеді. Вирустың таралу бойынша қазір сары деңгейде тұрмыз. Өткені төрт өңірде жағдай күрделі болса, бес облыста орташа. Ал қалған өңірлер жасыл аймақта. Індетке шалдыққандар санда азайып келеді. Кеше 1747 адамның вирус жұқтырғаны анықталса, 2444 адам жазылып шыққан. Ал вирустық белгілері бар пневмонияға 80 адам шалдыққан. Қазір 30 мыңнан астам адам емделіп жатыр. Олардың 154-нің жағдайы өте ауыр. Дәрігерлер вакциналау барысы жайлы өзекті сұрақтарға жауап берді. Мәселен, кардиолог маман жүрек қан тамыр аурулары бар азаматтардың да вакцина салдырғаны жөн дейді. Себебі жүрек алмастыру операциясын жасатқан төрт науқас коронавирус инфекциясын жұқтырып, екеуі қайтыс болған екен. Егер уақытылы екпе алғанда оларды аман алып қалу мүмкіндігі артар еді. Ал педиатр маман жаңа туған сәбилердің де коронавирус жұқтыруы мүмкін екенін атап өтті. Бүгінде балалар арасында 16 мыңнан аса індет жұқтыру жағдайы тіркелген. Оның 34-ті жаңа туған сәбилерде кездесіпті. Сондай-ақ жиында елімізде салынып жатқан вакциналардың сертификаты өзге мемлекеттерде де жарамды болу үшін келіссөздер жүргізіліп жатқан айтылды. Жауапты мамандар Алматыдағы екпеден кейін талмасын ұстаған медбике ісі бойынша тексеріс жүріп жатқанын мәлімдеді. Семейде ірі сауда орталықтарындағы вакцина салатын орындар жұмыс істей бастады. Ең алғаш болып, халық көп шоғырланатын Ақшың сауда орталығында егу пункті құрылды. Нысанда күнделікті 2000-ға жуық кәсіпкер жұмыс істесе, келіп кетушілердің саны 10 мыңнан аса. Сондықтан тұрғындарға бұл жерде вакцина алу өте қолайлы. Қазір індетке негізінен Хаят Вакс вакцинасы егіліп жатыр. Бір күннің өзінде 100-ге тарта тұрғын екпе салғызған. Енді келушілерге де барлық жағдай жасалынған, осы медпункт бар осы жерде, соның ішінен біз осындай орталығын ашып отырмыз, екпе жұмыстарын жүргізудің. Келем деушілер болатын болса, осы бірінші қабатында орналасқан келіп өздерінің аттарын салысуға болады.
Қарағанды облысында көпшілік жүретін қоғамдық орындар мен сауда үйлері базарлары жылжымалы егу пункттері жұмыс істеп жатыр. Бүгін кеншілер шағарындағы Алтын Арба базарында да осында егу орын ашылды. Мұнда күніне 50-ге жуық адам вакцина алады. Облыс бойынша емханаларда 115 кабинет жұмыс істеп тұр. Бұған қоса барлық шалға елмегендерді жылжымалы екпе пункттері аралап жүр. Бүгінгі күнге дейін өңірдегі 158 мыңнан астам адам вакцинаның бірінші компонентін, ал 100 мың адам екі компонентінде салдырған. Елорданың Еуразия сауда үйінде тағы бір вакциналау пункті ашылды. Мұнда азаматтар Спутник V мен Хаят Вак вакцинасын қабылдай алады. Елордалықтар үшін егу пункті таңертең 10-нан кешкі 7:30-ға дейін жұмыс істейді. Бүгінде Нұр-Сұлтан қаласы бойынша 160 мыңға жуық тұрғын вакцинаның бірінші компонентін, 95 мыңнан аса азамат екінші компонентін салдырған. Ал Жамбыл облысының дәрі-дәрмек қоймаларында 70 мыңнан астам доза сақтаулы тұр. Оның 36 мыңнан астамы ресейлік Спутник V екпесі болса, 16 мыңдайы Хаят Вак вакцинасы. Ал қалғаны өңірдің өзінде өндірілген антивирус. Қазір екпе жұмыстары өңірдегі 40-тан астам арнайы орындарда егіліп жатыр. Жалпы Жамбыл облысында ковидке қарсы екпені 100 мыңнан астам тұрғын алды. Олардың 13 мыңдайы медицина саласының қызметкерлері болса, 18 мыңнан астамы білім саласының мамандары. Жалпы екпе салдырған азаматтардың 35 мыңнан астамы екпенің екінші дозасын алып үлгерген. Ал Ресейде коронавирусқа қарсы вакцинаның екі дозасын халықтың 10%-ған алған. Алғашқы дозасын салдырғандардың саны 17 миллионнан асты. Денсаулық сақтау министрлігінің хабарлауынша, елде ұжымдық иммунитет күзге қарай қалыптасады деген болжам бар. Осыған байланысты өңірлерде екпе салу міндеттеліп жатыр. Дегенмен мемлекет басшысы оны алу әркімнің өз еркі дейді. Еще раз хочу обозначить здесь. Бұл жайында өз пікірімді тағы қайталап айтам. Менің ойымша вакциналуға міндеттеу дұрыс емес. Азаматтар екпенің қаншалықты маңызды екенін өздері түсінулері керек. Вакцина алмаудың салдары адамдарға, әсіресе қарттар үшін қауіпті болуы мүмкін. Ал ақшын Калифорния штатында вакцина алғандар арасында 116,5 миллион долларды құрайтын ұтыс ойын атылып жатыр. Он жеңімпаздың әрқайсы 1,5 миллион доллардан алады. Науқанның қарқынын арттыру үшін мұндай лотерея басқа да штаттарда таратылып жатыр. Жапония төтенше жағдай режимін тағы 3 аптаға ұзартты. Елдегі эпидахуал нашарлауына байланысты шектеу шаралары күшейтіліп жатыр. Дәрігерлер Токиода өтетін олимпиада ойындары жағдайды ушықтыруы мүмкін деп жарысты доғаруға шақырды. Жоғалған туристер тақырыбына қайта оралса, құтқарушылар қазір туристердің айтуы бойынша қалған 4 адамды іздестіріп жатыр. Бүгін іздеу тобына 2 альпинист көмекке келді. Құтқару операциясының қалай өткенін оқиға орнынан тілшіміз Ғани Қалмаханов жеткізеді. Вот, справа. Әзірге табылған бозбалалардың аты жөні белгісіз, өйткені байланыстың жоқтығынан құтқарушылар штабпен хабарласа алатын емес. Оларды тапқаны әуеден барлау жұмыстарын жүргізіп жатқан кезде, олар жағы өзенің жағасынан тұрып, дыбыс белгілерін беріп, біздің жағы қызметкерлер, департамент бастығы бар, жағы ішінде отырған альпинистер көріп, сол тапқан. Құтқарушылар қазір парк аумағының картасы және құтқарылған 3 азаматтың айтуымен топтың қалған мүшелерін іздестіріп жатыр. Құтқарушылардың ішінде бүгін 2 кәсіби альпинист қосылды. Сондай-ақ бұл іске 80-нен астам құтқарушы қосылды. Кеше олар 9000 шақырым аумақты шолып шыққан. Табиғи парк аумағында жасақталған жедел штаб маңайынан да тікұшақтың қонуына қолайлы жер қарастырылған. Бұнда таңертеңнен бері апаттар медицинасы орталығының жедел жәрдем көлігі келіп, дәрігерлер әзірлік жасап жатыр. Олар туристер осында жеткізілген жағдайда жедел тексеріп, жарақатына байланысты ем көрсетуге әзір. Есть информация по вертолетам? Түркістан облысынан Ғани Қалмаханов, Тұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Жалғастырамыз. Қызылорда облысында халықты ауыз сумен қамту мәселесі шешімін тауып келеді. Былтыр бірқатар елмекен тіршілік нәріне қол жеткізді. Соның бірі Қазалы ауданындағы Бекарыстан Би ауылы. Бұған дейін суды тасып ішкелген жұрттың талап тілегі орындалып, елді мекендегі 400-ден астам үй Арал Сарбұлақ топтық су желісіне қосылды. Жоба ауыл ел бесігі бағдарламасы арқылы жүзеге асып, оған 170 миллион теңгеге жуық қаржы жұмсалды. Жалпы өңірде шалғайда орналасқан 35 ауыл әлі де суды құдықтан ішіп отыр. Бұрын бізге қиын еді. Ана құдықтан су тасимыз, балаларға қиындық туып,
жаңағы бәкпен су тасып үлкендерімізге қиындық туатын. Бүгінгі таңда әрбір отбасына суды кіргізіп жағдай жасалып жатыр. Біз сол үшін қуанып жатырмыз. Мұнай өнімдері қымбаттаса да, шаруалар арзандатылған дизель отынмен қамтылды. Литрі 165 теңге. Бұл нарықтағыдан 14%-ға төмен. Оның үстіне диқандар жаңа техникаларға қол жеткізді. Құрал сайманы сай болғанның арқасында егіз науқаны ойдағыдай жүріп жатыр. 17 миллиондай гектарға дән себілді. Бұл былтырмен салыстырғанда 1,5 миллионға артық. Биыл әлеуметтік маңыз бар өнімдерге басымдық берілген. Картоп, қарақұмық, қант қызылшасы, майлы және жемшөп дақылдардың алқабын кеңейту басты назарда. Ол үшін тұқымнан тапшылық жоқ. 400 мың тоннадай минералды тыңайтқыштарды үлестірілген. Жалпы ауыл шаруашылық техникасын сатып алу деңгейі де оң динамика көрсетіп отырғанын атап өткім келеді. Тұтастай алғанда республикада бойынша 2021 жылы 5 айдың ішінде 140 миллиард теңгеге жуық 8700 бірлік техника сатып алынды. Бұл жақсы көрсеткіш. Бұл мемлекет басшысының еңбек өнімділігін 2,5 есеге ұлғайту жөніндегі тапсырмасын орындауға ықпал ететіні бәрімізге белгілі. Азық-түлік бағасын тұрақтандыру мақсатында форвардтағы әдіспен 39 миллиард теңгеге келісім жасалатын. Бұған 770 мың тоннадай тауар алынады. Яғни нарық қалай құбылса да тауар өндірушілермен бастапқы мәміледе белгіленген сауда жасалады. Қазақстанда бизнестің қызметіне заңсыз араласуға жауапкершілік күшейді. Бас прокуратураның дерегіне сай соңғы жылдары 250 рейдерлік іс тіркелген. Оның төртеуі шетелдік заңды тұлғаларға қатысты, бірақ соңғы 3 жылда осындай істер бойынша бір ғана адам жауапқа тартылған. Жақында мәжіліс рейдерлікке қарсы күресті күшейту мәселелері бойынша тиісті құжатты бірінші оқылымда мақұлдады. Оған сәйкес бизнесті рейдерлік жолмен басып алуды ұйымдастырушылар мен шенеуніктер арасындағы көмекшілер де жауапқа тартылады. Рейдерлікпен кәсіпкерлік қызметке заңсыз кедергі келтіру бойынша жаңа бөлімдер енгізілді. Президент тапсырмасына сәйкес құқық бұзушылықтарға жауапкершілік күшейтілді. Жаңашылдықтар тәжірибеде оң нәтижесін береді деп үміттенеміз. Ұлытауда жошыған мазары маңында салынып жатқан тарихи мәдени кешеннің құрылысы аяқталуға жақын. Енді кесенеге барам, мінәжат етем деушілерге онда барлық жағдай жасала. Жалпы қарт Ұлытау баурайында соңғы жылдары туризм жанданып келеді. Көпшілікке арналған заманауи сапар орталығы бой көтерді. Ұлт ұясы Ұлытаудан тілшіміз Руслан Нұрланұлы. Жошыған кесенесі бүгінгі күнге дейін 8 рет реставрациядан өткен нысан қайта жаңғыртылды. Ал маңына тарихи мәдени кешен салынды. Сондай ақ тарихи тұлғаның еңселі ескерткіші де бой көтерген. Тарихи мәдени кешеннің құрылысы маусым айында аяқталады. Оған республикалық бюджеттен 1 миллиард 900 миллион теңгеге жуық қаржы бөлінген. Мұнда көрме залы, кәдесей дүкені, зиярат етушілерге, туристерге арналған қонақ үй, шаруашылық бөлімдері жұмыс істейді. Кесенеге баратын жол жаңадан салынған. Мысалы Жошығанның 1946 жылы түсірген суреті бар. Ол суретті қарасаңыз, күмбез жоқ, порталдың жарты жоқ, бұрыштардың бәрі құлаған. Егер біз сол қалпында қалдыратын болсақ, бүгінгі күнгі оның көптеген жаңа сырларын, жаңа архитектуралық әдістерін білмейтін едік. Ұлт ұясы Ұлытауда тарихи мәдени ескерткіштер өте көп. Соның 337-сі ғана ресми тіркелген. Ал Алтын Орда тарихымен байланысты 30-дан астам ескерткіш бар. Оларды көру үшін туристер мыңдап келеді. Туристік кластерді дамыту үшін мұнда бұрын-соңды болмаған зәулім сапар орталығы салынды. Оған республикалық бюджеттен 546 миллион теңге бөлінген. Мұнда музей туристік бағыттар бойынша гидтік бөлім қызмет етеді. Қазіргі таңда осы деңгейде екі турагенттікпен жұмыс жүргізіп отырық. Ал негізгі біздің өзіміздің ресми сайтымызда өзіміздің бағыт, туристік бағыттарымыз орнатылған. Осы әр бағыт бойынша бізде 25 кешенге өзіміздің бағытымыз орналастырылған. Өлкедегі Алашахан, Жошыған, Келінтам, Талмасата, Болғанана, Құланана мазарлары, таңбалы тас пен теректі петроглифтерін, аңызға тұнған Әулетауды көруге құштар саяхатшылар жыл санап көбеюде. Өткен жылдан бері тарихи орындардың бірқатары жөнделіп, маңайы абаттандырылды. Руслан Нұрланұлы, Бекзат Сәбитұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қарағанды облысынан. Ал Түркістанда туристік салада жұмыс істейтін 15 елдің бизнес құрылымдарының өкілдері мен мамандары бас қосып, ежелгі қаланың тарихи мәдени мұрасын сақтау және Жібек жолы бойындағы туристік бағыттарды дамыту мәселелерін талқылады. Еліміздің мәдениет және спорт министрлігі ұйымдастырған Ұлы Жібек жолы Ұлы мұра атты халықаралық форумда туризм саласын жаңаша дамытудың жолдары сөз болды. Ал кездесу қорытындысы бойынша қазақстандық және өзбек туроператорлары арасында Ұлы Жібек жолы бойында жаңа туристік өнімдерді қалыптастыру бойынша ынтымақтастық
туралы бірқатар меморандумдарға қол қойылды. Бүгінгі форумда біздің елге қандай орындар қызық, шетелден келетін азаматтарға қандай мүмкіншіліктер ашылады деген сұрақтармен келіп отыр. Соның бәріне біз бүгін жауап беруіміз керек. Мына Түркістан қаласын жаңа туристік продукт деп атайды. Соны қазір жаңадан құрып, бүкіл әлемге таныстырып, тарату. Ал теріскейдегі Баянауылда туристік маусым келер айдың 15-нен басталады. Қазір курортты аймақты күл қоқыстан тазартып жатырым. Демалыс орындары мен ауыл аймақтарды абаттандыруға оқу орындары мен мекемелердің кәсіп орындардың қызметкерлері жұмылдырылды. Соның нәтижесінде 2600 тонна қалдық шығарылды. Заңсыз күл қоқыс төгетін орындарды болдырмау үшін барлығы 534 контейнер қойылмақ. Тазарту жұмыстары әлде жалғасады. Сонымен қатар туристік тропалар бар, соқпақтар, солар тазартылуда. Жалпы жаңағы қоқыс мәселесі басты назарда. Алматы Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының халал даму сертификатын алған өнімдердің жәрмеңкесі өтті. Бүгінде басқарманың рұқсатын 700-ден астам компания иемденген. Алайда карантин талаптарына байланысты шараға сүт, ет, шұжық, балық және тағы басқа өнімдерді өндіретін 20-тан астам кәсіпорын қатысты. Бұл тауарларды нарықтан төмен бағада алуға мүмкіндік бар. Сонымен қатар жәрмеңке барысында бас мүфти ең үздік кәсіпорындарды марапаттады. Мамандардың сөзінше бұл бастама халықаралық халал экспасына дайындық ретінде өтіп жатыр. Дубайда өтіп жатқан бокстан Азия чемпионатында 9 бірдей спортшы қызымыз финалға жолдама алды. Ел спортының тарихында бұрын соңды мұндай жетістік болмаған. Енді олар 30 мамыр күні финалда бақ сынайды. Жартылай финалдық жекпе-жектерде алғашқы болып шаршы алаңға шыққан Алуа Балғыбекова үндістандық қарсыласын жеңді. Артынша 51 келі салмақтағы екі дүркін әлем чемпионы Назым Қызайбай бірінші раундта қарсыласын тізе бүктірді. Ол шри-ланкалық боксшыны айқын басымдықпен жеңді. Өзге спортшыларымыз да Азия чемпионатының 60-ын жұдырықтасады. Аса ауыр салмақтағы әлем чемпионы Ләззат Күнгейбаева да бірінші раундта жеңіп финалға жолдама алды. Бірінші бойдан кішкене бүгін настрой ұстадым, жақсы істеуге. Аллаға шүкір еттім. Енді финалда Мэри Коммен кездесеміз. Жақсылап дайындалып, настрой ұстап, бапкерлерін айтқанды істеуге тырысам. Көп еңбек еттік. Енді әрине алтын медал үшін бар күшімізді саламыз. Әзірге айтарымыз осы. Редакциямызға ұсынар ақпаратыңыз болса, экранда көрсетілген номерге хабарласуыңызға болады. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар. Әрмен қарай ауа райы болжамы. Армысыздар, назарларыңызға 29 мамыр сенбіге арналған ауа райы болжамын ұсынамыз. Солтүстікте жауын шашынсыз көшпелі бұлт шығады. Петропавл мен Көкшетауда күндіз 26, түнде 11 градус жылы. Қостанайда термометр бағаны күндіз +29, түнде +13 градусты көрсетеді. Павлодарда ауа температурасы күндіз 0-ден 23, түнде 9 градус жоғары. Орталыққа ойыссақ, Қарағандыда күн бұлтты, сынап бағанасы күндіз 29 градус ыстықты, түнде 11 градус жылыны көрсетеді. Жезқазғанда күндіз 34 градус ыстық, түнде 16 градус жылы. Еліміздің шығысында күн ала бұлтты, Семей мен Өскеменде күндіз 24, түнде 9 градус жылы. Батыста күн құбылмалы, мәселен Оралда синоптиктердің болжамы бойынша күн күркіреп жаңбыр жауады, сынап бағанасы күндіз 31 градус ыстықты, түнде 14 градус жылыны көрсетеді. Атырауда көшпелі бұлт шығады, күндіз 32 градус ыстық, түнде 21 градус жылы. Ақтөбеде күн ашық, ауа температурасы күндіз 0-ден 32, түнде 20 градус жоғары. Ақтауда да күн ашық, күндіз 23, түнде 18 градус жылы. Күнгейде күн бұлтты, Талдықорғанда термометр бағаны күндіз +32, түнде +16 градусты көрсетеді. Қызылордада күн ашық, ауа температурасы күндіз 0-ден 38, түнде 23 градус жоғары. Түркістанда күндіз 40 градус ыстық, түнде 20 градус жылы. Таразда күндіз +34, түнде 19 градус жылы. Республикалық маңызы бар қалаларға келетін болсақ, Шымкентте күн ала бұлтты, сынап бағанасы күндіз 35 градус ыстықты, түнде 18 градус жылыны көрсетеді. Алматыда жаңбыр жауы мүмкін, күндіз 29 градус ыстық, түнде 18 градус жылы.
Нұрсултанда жауын шашынсыз көшпелі бұлт шығады, күндіз 26, түнде 11 градус жылы. Назар аударып тыңдағандарыңызға рахмет, ұлттық арна қосулы болсын.